Грек полициясы Түркия жағалауына жақын маңда заңсыз қаруға лық толық қайық ұстады. Осы іске қатысты 6 адам тұтқындалып, тағы 17-сі тергеліп жатыр. Қолға түскендердің дені грек және Түркия азаматтары. Олардың арасында Түркияда террорист деп танылған ұйымдардың мүшелері бар екендігі анықталды. Әзірге ұсталғандардың аты жөні жарияланбай отыр. Қайықтан танке қарсы зымыран жүйесі, жарылғыш заттар, қару-жарақ табылған. Грек полициясы осы іске қатысты тергеу жүргізіп жатыр.